Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол KZ. Достар, мен деген бүгін деген сіздерге көптен бері видео шығып кеткен жоқ біздің арнада. Кешірім сұраймын, әрине, өздеріңіз білетін шығарсыздар. Біреулер не үшін видео шықпайды деп жатыр. Ал кеттік ал. Бүгінгі видеода, достар, мен Clash of Clans алдым. Ал соны бірге, достар, кім Clash ойнайды, сол комментарийға қалдырып кетіңіздер пікірлеріңізді. Міне, достар, менің классым of Attack, Clash of Clans қой. Достар, арнаға тіркеліп, осы видеоға лайктарыңызды басамыз. Біздің арнада видео шығып жатқан жоқ, кешірім сұраймын. Өткен видео өткен аптада ма шықты, жаңа жылдан бұрын. Міне, достар, кім Clash ойнайды, сол мына, міне, Нұрбол KZ деп тұрады. Мына аяғында видеоның өзінің ссылкасын қоямын. Ана ссылка деппін ғой. Міне, достар, осы менің жерім. Бұйырса, міне, 6000 теңге, 10 мыңға клан ашайын деп жатырмын. Әлі кланды ашқан жоқпын. Достар, кім менімен бірге зат ойнайды? Кім класс ойнайды, сол осы видеоға комментарийға пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Одан кейін міне, міне, мына мен мынандай адам аштым, әлі үш адам. Бұйырса, мен ана мына бомбаны алатын боламын. Қысқасын айтқанда, кім ойнайды, сол осы видеоға лайктарыңызды басамыз. Ал сіздермен болған Нұрбол KZ. Арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар, видеоны бағалай. Сау болыңыздар.